Ассаламу алейкум, қадірменді спорт жанкүйерлері. Қазспорт телеарнасының эфирінде Елу Кап футзалдан халықаралық турнирі. Астана қаласы Сайран Арена спорт кешенінен тікелей көрсетілімді назарларыңызға ұсынамыз. Бұл жерде 21-ші мәрте жалау желбіреген халықаралық дәрежедегі дода Елу Кап 2023 бәсекесінің жартылай финалдық ойынын бірге тамашалаймыз. Елшат Қадыров 23-ші, Эркинбек Мақсатов 17-ші. Ой, тамаша, және бұл жерде есеп ашылды. 1-0 Құлтай Сарбаз командасының небәрі 2-ші минутта соққан голы алаң қожайындарын финалдық бәсекеге бір қадам жақындатып отыр. Лукас Фрейташ бұл жерде шабылды бастаған, қапталдан жақсы сытылып өтті дағыны. Алыс бұрыштан ашылған әріптесі Мақсат Өтегеновтің аяғына салып берді. Осылайша есеп 1-0 Құлтай. Они пока в обороне. Соответственно, атакуют соперники, соответственно, ищут варианты соперники. Андре Корея. Один из наиболее успешных бомбардиров команды Дастан. Добивается мяч в ворота. Здорово сыграно было после розыгрыша мяча из аута. И это Хенри Гомес Медирес, кто забивает. Великолепно он избрал для себя позицию. После этого отскока, после рикошета от ноги голкипера, вот так в падении добивает. Соңғы 5 минут бұл таза уақыт, яғни кәсіпқойлық. Кәсіпқой деңгейдегідей деп айтайық. Ал негізі жалпы 20 минут бұл тоқтаусыз өтетін ойын. Қазір енді Арнольд Кнауп 2-1. Құлтай Сарбаз командасының осы матчтағы 2-ші голын соғып отыр. Бәрде қарапайым. Қабылдайды, ортаға ойысады, жер бауырлата соққы. Және сол жақ төменгі бұрышқа қақпашы дәрменсіз. Өтегенов! Мақсат Өтегенов есеп 3-2. Тамаша орындалған комбинация. Және ортадан ашылған Мақсат Өтегенов алыс бұрышты дәл көздеді. Және 10-ші нөмірдегі ойыншы Дастан сапындағы Саламат Мәмбеталиев. Андре Корея Дос Сантос. Соққы Салават Байралиев. Қайтарды, бірақ дәл қақпаның жанынан табылған Дастан командасының 2-ші бір ойыншысы Дилшат Қадыров болуы тиіс. Қазір анықтап көрерміз. Дәл солай, Дилшат Қадыров. Таразы басын теңестірді. Арнольд Кнауп қорғаныста. Лукас Фрейташ қабылдады. Қазір енді қауіпті сәт. Қақпашымен бет-пе-бет соққа. Есеп 3-4. Дастан ойыншысы Андре Корея. Қымбатты көрермен, осылайша Бішкектен келген командаға жеңіс сыйлап отыр деп айтсақ та болатындай. Өрескел қателік қорғаныста Салават Байралиев қайтара алмады.